Жыл басынан бері Алматы облысы бойынша бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі тауар нарығына 11 талдау жүргізді. Нәтижесінде зерттелген нысандардың барлығында доминантты жағдайдың бары анықталған. Бұған дейін жүгеріні қабылдау, жер учаскелерін жобалау, құс еті өндірісі мен сатудың қызметтері бойынша мониторинг жүргізген. Енді кезекті тексеріс астық қабылдау кәсіпорындарында сауда нарығында өтті. Біздің департамент тек қана жаңағы постфактум емес, алдын алу шараларына да аса назар бөледі. Сондықтан біздің департаментпен жаңағы монополияға қарсы комплайнс жұмысы дарынды, жақсы жұмыс істеп жатыр деп есептесек болады. Өйткені Алматы облысының 44 компаниясы бүгінгі күні монополияға қарсы комплайнс жаңағы актын қабылдады. Ол компаниялардың ішкі бизнес процестері, барлық процедуралары Қазақстан Республикасының бәсекелестікке монополияға қарсы заңнамаларына сәйкес деген сөз.